Енді басталған 2020 жылдың жақсы жаңалықтарының бірі студенттердің шәкіртақысының өсуі. Еліміздің жоғарғы оқу орындары мен колледждерінде оқитын жастар қаңтар айында 25%-ға өскен шәкіртақы алады. Сонымен студенттердің өскен шәкіртақысы қанша? Толығырақ тілшіміз Жансая Оразбай тарқатады. Бакалавриат, магистратура, докторантура мен колледж студенттерінің шәкіртақысын 25%-ға көтеру туралы былтыр мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев тапсырма берген болатын. Бұл жағымды жаңалық талай студентті қуантқан сөзсіз. Солардың бірі Шынар Жұмасәт. Шәкіртақысы көбейіп, көңілі де көтеріңкі. Нұрсұлтандағы жоғары оқу орнында оқып жүрген маңғыстаулық студент үшін стипендияның өскені әжептәуір көмек. Айтуынша, бұл бастама жоғары оқу орнында оқитындарды жақсы оқуға ынталандырды. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың стипендияны көтеру туралы бастамасы бізге, яғни студенттер қауымына өте қатты ұнады. Біз бұған дейін 21 мыңға жуық шәкіртақы алатын едік, ал осыдан кейін ол шәкіртақымыз 25%-ға өсіп, бұйырса 26 мыңға жуық шәкіртақы алатын боламыз. Бұл әрине біздер үшін, яғни алыста оқитын студенттер үшін өте үлкен көмек болғалы тұр. Президентіміздің бұл бастамасы біз үшін үлкен мотивация. Енді алдағы күнде оқуымызды жақсылап аяқтап, жақсы маман боламыз деп сенем. Ақ жолтай хабарға қуанған тек Шынар емес, іргелі оқу орындарына асқақ арманмен келген студенттер мемлекет басшысының игі бастамаларына дән риза. Енді еселенген шәкіртақыны жоғары оқу орындарының студенттері емес, колледжде оқитындар да ала алады. Өңіріміздегі Есенов университетінде қазіргі таңда 7200-тің шамасында студент оқиды. Соның 907-сі мемлекеттік тапсырыс бойынша, яғни грант оқитын студенттер. Колледждің студенттеріне келсек, жалпы біздің облыста 27 колледж бар. 27 колледжде 19426 студент оқиды. Оның ішінде мемлекеттік тапсырыс бойынша 12408 студент оқиды. Сол мемлекеттік тапсырыс бойынша оқитын студенттер қазір таңда осы 16759 теңге стипендия алады. Бакалавр дәрежесінде білім алушылардың шәкіртақысы осы айдан бастап 20949 теңгеден 26186 теңгеге өсті. Магистранттардікі 53530-дан 66913 теңгеге жетті. Ал докторантура шәкіртақысы 81998-ден 102498 теңгеге көтерілді. Өткен жылы жұмысшы мамандығы бойынша білім алушылардың шәкіртақысы 30%-ға өскен еді. Енді мемлекет басшысының тапсырмасымен тағы 25%-ға көбейді. Жансая Оразбай, Сәбит Амангелдіұлы, жаңалықтар.